Титаник'ты тамашалауға шыққан туристер жоғалып кетті. Атлант мұхиты қараңында жатқан кеменің күйрендісін көру үшін түскен су асты аппараты бір күннен бері табылмай жатыр. АқШ пен Канада құтқарушылары саяхатшыларды шұғыл іздеуге кірісті. Себебі уақыт өткен сайын оларды аман алып қалу ықтималдығы азая түспек. Жалғас Сәдібекұлы тарқатады. Бір ғасырдан аса уақыт бұрын батып кеткен Титаник кемесі Атлант мұхитында Канаданың оңтүстік жағалауында 600 шақырым жерде 3800 метр тереңдікте жатыр. Осы апат орнына жеке компания туристерді өткен аптада алып кеткен. Бірақ Титаник қайраңдаған тұсқа түскеннен кейін 2 сағат өткенде шаған сүңгір қайықпен байланыс үзілген. Құтқару операциясына кіріскен екел кемелері мен ұшақтарын аттандырды. Іздеу орны Кот мүйісінің шығысында шамамен 1500 шақырым жерде орналасқан, яғни шалғай аймақта 3963 метр су тереңдігінде іздеу жүргізу міндеті тұр. Суасты кемесін тауып борттағы адамдарды құтқару үшін қолда бар барлық кемені қосып жатырмыз. Биылғы 5-ші экспедициясына шыққан Титанның бортында 5 адам, капитан мен 4 турист болған. Әдетте арнайы саяхат 8 күнге созылады. Оның ішінде жолаушылар кеме қайрағындағы жерге жеткенде суасты қайығына ауысып Титаникті өз көзімен көру үшін 4 шақырым тереңдікке түседі. Ұзын саны 8 сағатқа созылатын осы сәт үшін әрбір турист 250 мың долларға дейін төлейді. Яғни екінің бірінің қалтасы көтере бермейтін саяхат. Бортта дербес тыныс алу жүйесі бар. Егер ол дұрыс сақталса, онда бірнеше сағат су астында қалуға болады. Мен мұндай су асты кемесімен мұхит астында 12 сағат болдым. Одан бері технология жаңарды. Сондықтан олар аман қалады деген үмітім басым. Ал мамандардың айтуынша, Титаникке кеткен Титанның бортындағы оттегі апат болған жағдайда 96 сағатқа жетеді. Яғни құтқарушыларда әрекетсе 1,5 тәулік уақыт қана бар. Жалғас Әдібекұлы, АқШ.